Армысыздар, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Біз бүгін тұңғыш бала деген тақырыпта әңгіме өрбітетін боламыз. Айтар ой пікірлеріңіз болса, сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, Алталдықорған қаласының коды 872-82. Мен бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Ильяшан Сүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің гуманитарлық факультетінің деканы Аманкелді Ғабдулкәрімұлы, және де Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің оқытушысы Меруерт Азатқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің тақырымымыз енді тұңғыш бала деп отыр. Амангелді мырза, жалпы бірінші сұрақты өзіңізге қойғым келіп отыр. Тұңғыш баланы ата әжесі ме, жоқ әлде ата-анас тәрбиелеу керек пе? Енді бұл мәселе сол отбасындағы жағдайға байланысты. Егер де ол отбасында бірнеше бала болса, мысалы, бірнеше бала болса, айтайық, көп балалы отбасы дейік, 7 баласы, 10 баласы бар ата әже болса, олар енді алғашқы балалары үйленген кезде, тұңғыштары үйленген кезде, мысалы, оның кейінгі балалары егер кішіректеу болса деп ойлаймын, де, мысалы, өз қолдарында балалары болса, тұңғыштың балаларынан бірінші немересін алып тәрбиелесе, ол жаңағы мысалы болады. Немесе ол семьяда бірақ ұл болып, мысалы, қыздар тұрмысқа шығып, жаңғыз ұлы жаңағы келінмен жұмыс бабына байланысты қалаға кетіп атса, ауылда егер үлкен кісілер жаңғыз қалса, ол кісілерге ермек қылып, жаңағы үйде бала тәрбиесіне қарап, сол отыру үшін бірінші балаларын әрине ата-анасына берген дұрыс деп ойлаймын. Енді жалпы тұңғышты ата-анаға беру сол отбасындағы жағдайға байланысты беріліп отырады ол міндетті түрде. Кейбір отбасылар бар, мысалы, жұбайы мен жаңағы ерлі-зайыптылар балаларын кейде іштерінен бергісі келмесе де, бірақ жұмыс бабына байланысты кішкен балалардың кішкентайларын ата-анасына апарып береді. Сондықтан ойлаймын, жалпы былай әрине тұңғышты ата-анаға беру бұл өзіміздің сонау қазақтың сонау заманнан келе жатқан бір қазір дәстүрі деп айтсақ та болады, дәстүріміз бір қалыпты жағдай деп айтсақ болады. Өйткені ол қазақта жақсы сөз бар, немере баладан тәтті деген, және де үлкен кісілерге сый, бұл құрмет, яғни алғашқы бала ол үлкен кісілердікі, кемпір шалдікі деп жаңағы жеке өмірде айтып жатамыз, өзіміз өстіміз. Мен сондай балалардың бірімін, мысалы, шыны керек. Мен әкем үйде жаңғыз ұл, екі әпкесі, бір қарындасы бар. Әрине, әпке қарындасы. Мен, жоқ, атам ертеректе қайтыс болған, мен дүниеге келмей тұрып, мен әжемнің қолында өстім. Бірақ та енді әжем қолында өскенде әжемнің қойында жаттым, әжемнің және қарамағында болдым, әжем тәрбиеледі. Әжем әрине әкешім бәрі бірге тұрды. Қазір сізде неше балаңыз бар? Мен өзім қазір Алла берген бір ұл, үш қызым бар. Сол сияқты, мысалы, менде үйде менде екі қарындасым бар өзімнің. Менде үйде ұлдан жаңғызым. Сондықтан мен әкешім, мен бірге тұрамын, сол кісілердің қолындамын. Балаларды сол кісілер тәрбиеледі. Мен тұңғыш ұлым дүниеге келген кезде, жаңағы омыраудан шыққаннан кейін апасы өзінің жанын алып, апасы мен атасының бөлмесінде біз жұбайым екеміз өзіміз әлі жас жүргізетінде өмір сүре бердік. Жоқ, ешқандай қарсылық білдірген жоқ. Одан кейін екінші кішкентай қызымыз дүниеге келді. Ол да омыраудан шыққанша бізде болды. Ұлымыз атасына баласы болып кетті. Екінші қызым, одан кейін апам өзінің жаңағы бауырына басты. Одан да шыққандай не көрдік. Одан кейін үшінші қызымыз не келді, төртінші қызымыз. Қазір барлығы да шыны керек апа, атасы деп қатты етіп тұрады. Жалпы ата-әжесінің тәрбиесін көрген бала, иә, мысалы, айтып жатады ғой, ата-әжесінің тәрбиесін көрген бала өте жақсы, иә, жаңағы тәрбиелі болып өседі дейді. Ал енді Меруерт ханым, жалпы Амангелді мырзаның сөзімен келісесіз бе? Негізі сіз қарсысыз, иә, тұңғыш бала ата-әжесінің қолына беру керек дегенге. Мен енді өз басым негізі екі ағайындымын. Мен ата-апа деген былай енді білем, нағашы апа өзіміздің апамыз дегенді былай қолында тәрбиеленіп олай тұрып көрмеппін. Өзімнің әке-шешемде өстім. Негізі өз басым қарсымын.
қазір қоғамда әртүрлі жағдайлар болады. Мысалы, біріншіден айта кететін болсақ, қазіргі жағдайларда көп ата-аналар жүгінеді. Біздің баламыз бұрын апаларында өскен, қазір біздің тілімізді алмай кетті, тұңғышы болғаннан кейін ата-апасына беріп еді, сіздер айтып көресіздер ма деген осындай жағдайлар туындап жатады. Сол себептен бас кезінде баланы өзінің анасы 9 ай көтеріп, 9 ай онымен бірге өмірге өзі анасы бірге сол баламен дүниеге есігін ашады ғой. Сол себептен анасының да өскенді дұрыс деп санаймын. Жаңа айтып кеттіңіз енді, бала тілін алмай жатыр, ата-әжесінің қолында өскен. Енді ата-әже деген қандай? Ол баланың бетін қақпайды, иә. Кез келген не сұрайды, бала соны береді, иә, жалпы. Тәтті болсын, тәтті, мультик көремін десе, мультигінде беріп қояды, иә, қазіргі таңда, қазіргі қоғамдағы мәселені айтып отырмын. Жалпы, бұл дұрыс емес қой, иә, сонда сіздің ойыңызша. Менің ойымша бетін қақпай өсіреді ғой. Дұрыс емес деп ойлаймын, иә. Ол кейбір балалар айтуы мүмкін, менің апам сүйтіп тұр, атам осылай деп тұр, мен ұстауыма болады деген сияқты. Сонда ананың өзінің ішкене ішінен ойлай мүмкін, менің тілімді алмай бара жатыр деген сияқты. Екі арада кішкене түсінбеушілік туады. Амангелді мырза, бұл жайында сіз не ойлайсыз? Меруерт ханым дұрыс айтып отыр ма? Енді Меруерт ханымның отбасылық жағдайын толық білмеймін. Жаңа екі ағайындымыз деді, бірақ не себепті жаңағы ата-анасы жаңағы сіз үйде тұңғышсыз ба? Жоқ, үлкен ағам бар. Үлкен ағаңыз бар, иә, бірақ үлкен ағасында мысалы жаңағы сіздің әкеңіздің, өзіңіздің апа-атаңыз сол ағаңыз дүниеге келгенде осы өмірде болды ғой? Иә. Бірақ берген жоқ. Берген жоқ. Сонда апа мен атаның қолында басқа сіздің ата-анаңыздан басқа балалар қолында тұрды ма? Әлде апа мен ата ауылда екеуі жаңғыз қарайып қалды ма? Жоқ, ауылда тұрды ғой, ауылда болған кезде. Басқа қолында бала болды, иә? Басқа балалар болды, балаларының немерелері. Мен жаңа айтып өткенім осы ғой. Бірге тұратын жағдай болса. Менің айтып отырған бағанасы бұл отбасылық жағдайға байланысты. Яғни бұл кісілердің отбасылық жағдайында Меруерт ханымның жолдасы, яғни ол кісі жаңағы ата-анасынан бөлек тұрды, ал үйде қара шаңыраққа ие болып қалған ол кісінің кенже інісі бірдеңке болған шығар, иә, кенже інісі немесе одан кейінгі бала, иә. Сондықтан ол кісінің баласын апасы мен әжесі, атасы мен әжесіне беруге ешқандай жаңағы не болған жоқ, қажеттілік болған жоқ. Өйткені ол кісінің қолында өзінің кенже баласы бар, одан көрген немерелері бар, сондықтан ол әрине ондай кезде бермейді. Түсінікті. Енді жалпы Амангелді мырза айтып отырсыз ғой, отбасылық жағдайға байланысты, иә. Бірақ қазіргі таңда, қазіргі қоғамда көпшіліктің пікірі жалпы ата әжесіне бере алмаймыз, бала ана ата-анасының тәрбиесінде болу керек деген пікір көп, иә, қазіргі жастарымыздың пікірі осындай. Бұл пікірмен келісесіз бе жалпы? Жоқ, енді мен сіз осындай сұрақ қоярда, егер сіздер Талдықорған өңірі бойынша ма, Алматы облысы бойынша ма, әлде республика бойынша ма, қандай да бір егер сауалнама жүргізіп, сіздер сауалнама жүргізіп, міне осыншама сауалнамаға мыңнан астам респондент қатысты, мысалы мың адам қатысты дейік, соның 800-і мысалы егер сіз нақты маған фактімен айтсаңыз, цифрмен, осындай 800-і қарсы, 200-і ғана ата-анасының қолына тұңғыш баланы беруге болады. Ол неге десеңіз, мен басқалай, сіз жаңа айтып отырсыз қоғамда, мен араласатын достарым арасында, мен араласатын арасында ондай жоқ. Бізде керісінше біздің достарымыздың барлығының бір 90%-ның балалары үлкен кісілердің қолында. Енді жалпы айтыңызшы, ата әжесінің қолында тәрбиеленген баланың жаңағыдай ата-анасына деген құрметі, жаңағы оған деген сүйіспеншілігі екеуінің арасы бір суып кетпей ме? Жоқ. Өйткені қалай жоқ, ол да сол отбасындағы жаңағы үлкен кісілердің апа мен атаның жүргізген баланы тәрбие, балаға тәрбие берудегі ол кісілердің сауаттылығы мен ол кісілердің саясатында. Егер кейбір шынымен де болады, үлкен кісілер мысалы сен оның атын ата, сен менің баламсың, әкешіңді мойындама деген сияқты, егер үйтіп нақты тәрбиелеу болса ол дұрыс емес. Ол дұрыс емес. Менің мысалы ата-анам ол мынау сенің әкең, мынау сенің шешең,
бірінші Алла білет, одан кейін барлық халық ел білет, сендер осылардың баласы екендерін. Бірақ енді жаңа қонақ келгенде де мысалы апасы мен атасының баласы деп айтып отырамыз ғой, бізді айтып көңілімізді аулап қояды дейді. Ол көңіл аулау бір жағынан, апасы мен әжесінің баласы деп айтып қойсаң, қандай сен үлкен кісілер жаңа марқайып қуанып қалады. Айтады ғой, атаңа не көрсетсең алдыңа сол келеді. Ертең мен де жолдасыммен қартаямын. Мен қарайып жаңғыз отырып, мен балаларымды қазір ата-анама қаратпай, тәрбие бермеңіздер, сіздер тәрбие берсеңіздер, балалар менің тілімді алмай кетеді деп мен не тосым? Иә, ана бала соны көреді, мен не айтқанымды. Ол менің балам соны көреді. Ертең ол да мен ата-ана баласына үлгі. Кез келген ұлға анасы идеал, қызға әкесі идеал. Неге қазақ бекер айтпайды? Жаңа келін ененің топырағынан деп. Өйткені кез келген ұл бала өзінің анасын идеал санайды, соған ұқсайтын жар іздейді. Өйткені анасының бойындағы бүкіл жақсы қасиеттер қыз баланың бойында болса дейді, өзінің сүйіктісінен, өзінің жарын. Сондықтан ол мәселе содан шыққан. Демек, ата-ана қандай, бала тура сондай болады. Қалай тәрбиелейді ата мен апасы, бала солай тәрбиеленеді. Егер бір отбасыларда жаңағы ата мен апа тәрбиелеген бала жаңағы өзінің әкешесіне дұрыс қарамай кетсе, ол апасы мен атасының бала тәрбиесіндегі жіберіп алған қателіктері. Рахмет, Амангелді мырза. Меруерт ханым, айтыңызшы, жалпы ата әжесінің қолында өскен, жаңағы ата әжесі айтады ғой, бізге беріңдер тұңғыш баланы деп, бұл бала психологиясына қалай әсер етеді? Жалпы тек қана баланың емес, ананың да мысалы психологиясы бұзылады деп жатыр, иә, көптеген қазір психологтарымыздың пікірі. Енді психологиялық жағынан балаларға ауыр соққы болып тиеді, өйткені мысалы әрқандай жағдайлар туындайды ғой. Мектепке мысалы ата-аналар жиналысы болған кезде апасы отырып, мен барайын, егер де жағдайы келіп тұрса, мен барап, мен қатысайын деген жағдайда ата-анасының да бойында бір не пайда болады. Мен өзім барып қатысуым керек еді, негізі осылай айтуым керек еді баламның. Сонда қызғаныш па бұл? Иә, сондай қызғаныш та бір жағынан, егер өзім тәрбиелесем осындай болушы ма еді деген сияқты ананың бойында да психологиялық ахуалдықтар туады деп ойлаймын. Енді оны екі ортада мысалы өзінің жарына да айта алмауы мүмкін. Бұл сонда ене мен келіннің арасына да жаңағы іріткі тудырады ма? Жалпы сіздің бір ұлыңыз бар, иә? Бір ұлым бар. Сіз ата әжесінің қолына бердіңіз ба балаңызды? Жоқ, бермедіңіз, иә? Өзім тәрбиелеп, өзім өсіріп келе жатырмын. Ал ата әжесі сұрамай ма? Жоқ, сұраған. Ал енді болашақта жаңағы ұлыңыз өсіп, иә, отбасын құрады, сол кезде сіз немереңізді тәрбиелеймін деген кезде балаңыз осындай сіз сияқты әрекет жасаса? Жоқ, мен өздеріне тәрбиелеуге беруші едім. Қазіргі қоғамға байланысты заман әртүрлі ғой. Бұрынғы енді 90-шы жылдар мен қазіргі заман салыстыруға болмайды. Балалар қазір әртүрлі үйірмелерге барады, соның бәрін үлкен кісілер ол біле бермейді. Енді бұрынғы кездегі ол бұрынғы кез. Қазіргі мен салыстыруға келмейді деп ойлаймын. Қазір жаңа ғасыр, жаңа заман. Жақсы, айтып отырсыз ғой, иә. Мысалы сіз сол кезде үйде отырсаңыз, ал жаңағы балаларыңыз жұмыста болса, жұмыс басты болса, енді немерені қарауға тура келеді ғой. Немеремді қараймын, бірақ енді басы бүтін ондай алып алып өзім қараймын деген бауырына басып алу деген. Келіспеймін. Амангелді мырза, айтыңызшы, жалпы Меруерт ханым айтып отыр, үлкен кісілер қазір көп нәрсені біле бермейді, иә, неше түрлі үйірмелер бар, иә. Мысалы қазір бала бақшаның өзіне де жаңағыдай әртүрлі сабақтарды оқытады, иә. Осы жөнінде не айтасыз? Меруерт ханыммен келісесіз? Жоқ, өте келіспеймін. Бізде бұрынғы қазіргідегі болмау керек. Мысалы қазір біздің мемлекетімізде рухани жаңғыру бағдарламасы не үшін қабылданып жатыр? Яғни рухани жаңғыру бұрынғыны қайта жаңғыртып, яғни әрине ескілікті таза бүтіндей басымен тура солай болу керек деп алуға болмайды. Оны бүгінгі күнге сай келтіріп, бірақ біздің өзіміздің сонау ғасырдан бері қалыптасып қалған біздің өзіміздің ұлттық кодымызды біз жоғалтпауымыз керек. Рухани жаңғырудың ең бірінші мақсаты сол, ұлттық код жоғалтпау керек. Біз қазір жастардың қарап отырсақ, Европаға, батысқа еліктеуін қарап отырмыз. Сонда біздің балалар көп, мысалы өте қисық жолға түсіп жатқан жастар қазір көп. Сіз өзіңіз де қазір білім беру саласындасыз, иә, жаңағы колледжде. Мен мысалы жоғарғы оқу орнында көп деген жастарды көремін. Шынымен де еліктеушілік бар, бірақ бәрі емес. Мен қазіргі жастарға шын қатты ризамын. Біздің жастардың арасында да көп мықты балалар бар. Аудиторияға кірген кезде көздері мөлдіреп отырған, қазақтың қызы деген сөзге лайық қыздар жетеді.
қазір мысалы көп жерде кейбір жерде осындай бағдарламаларда айтып атады, ой қазіргі жастар бұзылған, қыздар бұзылған айтып. Мен келіспеймін. Яғни кез келген жерде адам жаңағы барлық жерде бір жағы жақсы, бір жағы жаман болады. Сіз қай жағыңыз дейсіз, со жағын көресіз. Жақсыңыз деп көріп әрқашанда. Сондықтан ол жаңағы үйірмеге байланысты. Үйірмеге апасы да атасы да апарып келеді. Сіз беріп қойыңыз, айтыңыз, апа, ата, мынау заман талабына байланысты бала мына жерге бару керек. Сіз апарыңыз, олар үйде бос отыр. Мен мысалы бір келтірейін. Кейбір отбасылар бар, өзімнің араласатын адамдардың арасында да, мысалы, апасы, әжесі мен атасы кейбіреуінікі жоқ болғандықтан бере алмай отыр. Бар болса апарып тастайтын едік деп айтады мысалы. Дұрыс айтасыз. Кейбіреу бермейді, мен аяқтай салайын. Бермей отыр мысалы, жоқ, біз өзіміз қараймыз дегендер бар. Бірақ олар екеуі де жұмыста күні бойы. Балалар сабақтан келеді. Үш баласы, екі баласы бар, күні бойы үйде. Күні бойы балалар үйінде не істеп отырғанын білмейді. Не көріп отыр ол бала, немен айналысып отыр. А мен үйімде, мен ешқашан алаңдамаймын. Әжесі мен атасы бар. Біреуі ертегі оқып береді. Біреуі, мысалы, бір ғибратты әңгіме айтып береді. Тамақтары тоқ балаларын. Ана жерде не? Балаларын сақ кетеді, жаңағы тапсырыс бере салады. Кипсидан, бірдеңкеден. Андай жаңағы пицца бірдеңке заказ береді, балалар соны алады да соны ішеді, күні бойы суық су ішеді. А апасы мен атасы үйде болса, апасы дәмдеп тамағын жасап береді, атасы есік алдына шығарып ойнатады. Мысалы балабақшаға, мектепке бармаған кездерде ертегісін оқып береді, ғибратты әңгіме айтады. Дұрыс айтасыз, амангелді мырза. Енді жалпы қазіргі оқу жүйесін алсақ қиындап кетті, иә жалпы. Бұл жаңағы сабақ жағынан ата әжесі жаңағы оқытқанына қиындық туғызбай ма? Қазір кейбір адам үлкен кісілер айтады, бұрын біздің кезімізде ондай болған жоқ болатын, мынандай нәрселер қайдан шықты, біз осындай үйірмелерге қосымшаға бармасақ та оқыдық қой деген сияқты сондай үлкен кісілерден естіп жатамыз. Тағы қандай нәрсе ойлап тапты деген сияқты. Ол енді қазір заман талабы ғой. Сол үшін өзінің ата-анасы араласқан дұрыс деп мен өзімнің ойымды айтамын, және ойыма келіп отырған нәрсе өзіңіздің пікіріңізді айтқан дұрыс ғой. Амангелді мырза, дұрыс па айтып отырғаны? Жоқ, сіз сұрақ басқалай қойдыңыз сен. Негізі жалпы сабаққа ата әжесінің жаңағы араласқаны дұрыс па? Мысалы көп нәрсені білмей жатады, иә? Мысалы оқу жүйесі қиындап кетті қазіргі таңда. Енді қазіргі таңда бұл апасы мен әжесі де осы тәуелсіздік дәуірінде, енді 90-дағы 100-дегі адамдар емес шығар. Мен ата-анам мысалы 65-те. Тәуелсіздік алғанымызға 20 жыл, 30 жыл уақыт болып қалды. 35 жастарынан тәуелсіздіктің барлық дәмін татып, бүгінгі күнге дейінгі барлық өсіп өркендеп жатқан нәрсені біледі ата-анамдар. Көріп жүр. Қазір мысалы егер деймін де, мен қазір үйде болғанда сабағына өзім қараймын. Енді сіздің үйде ондай проблем жоқ, иә. Өзім қараймын сабағына, кеш келген кезде жолдасым қарайды. Ал енді мысалы мен ойлаймын, егер ата-анам бөлек тұрған кезде, мен бір балам сонда болса, мысалы мен сіз үлкен кісілерге беріп тастағаннан кейін бейжай болды, ол кісілерді қарамай кетпейсіз ғой. Ата мен апаға сабағынан кейін, мысалы сабақтан кейін оны жаңағы қосымшаға беруге болады, иә. Қосымшаға беруге болады да, қазір көп ақылы түрде қосымша алатын жерлер көп. Рахмет, Амангелді мырза. Дәл осы сөзіңізге арқау болатын редакторларымыз бір сюжет дайындаған екен, көріп алсақ, экранға назар аударыңыздар. Қазақ халқында дәстүр бойынша жас отбасының тұңғышы дүниеге келгенде оны ата-әжесінің қолына берген. Бұл дәстүр қазаққа ғана тән. Себебі бала балым, баламның баласы жаным демей ме қазақ. Мұны біріншіден отау құрған жас отбасыға көрсетілген қамқорлық, көмек десек, екіншіден бұл жастардың бала тәрбиесінде тәжірибесінің жоқтығына байланысты. Қариясы бар үйдің қазынасы бар деп бекер айтпаған ғой. Ата-әженің өмірде көрген білгені көп болғандықтан болар. Мен өз басым енді немере болып, менің апам, ой менің немерем, төл басым, менің қызым деп тәрбиеледі, бірақ біз бәріміз бір үйде тұрдық. Жастарға айтатынымыз, бұрынғы ескі дәстүр демей, ата-бабамыздың салт-саңы дәстүрді бағаласа, қадірлесе, құрметтесе, өзің құрметтесең, өзің құрметті боласың дейді. Сол заң дәстүрлерді бағалап тұрса, біз соған қуанар едік. Апа деген мейірімді апалар, балаларына баталар, қалтасына кәмпит сап, немереге апарар дейді. Бірақ кім бақса да, сол баланың адам болып, адами ретінде, адамзат тұрғысы ретінде
жаңағы қазақ өзінің елінің жерінің бір кірпіші болып Абай атамыз айтпақтай қалануына жауапкершілікпен жаңағы ұлағатты тәрбиенің имандылықпен жүрегі таза болып атасы мен апасына мейірімді қайырымды болып кейін өскеннен кейін әке шешесіне де сізеке бізеке десіп артындағы ұрпақ інілеріне бас көз болып араласып тұрса міне тәрбиенің зая кетпеген деп санаймын. Дана қарияларымыз таптырмас тәрбие мектебіміз. Бұрынғы қазақ қоғамында баланың бойындағы асыл қасиеттерді ата жесі қалыптастырған. Үлкендердің өнегесі ғасырлар бойы ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан ұлы ғұндылық, тәрбиенің қайнар көзі. Бұл сөзімізге абайдай дананы, шоқандай жарық жұлдызды тәрбиелеген зере мен айғаным әжелеріміз дәлел. Бүгінде жырдастанды жатқа оқып, жатарда әдемі ертек айтар ата жерлеріміздің азайғаны ма? Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма. Мен... Тыңдап отырмыз, сөйлей беріңіз. Мен қарсымын. Тұңғыш баланы апасына бергенге. Не себепті? Ну, потому что живой пример здесь сондай болды. Менің жолдасым ата-апасының үйінде, ну, сонда өскен. Потом 16-тықтыңға келгенде атасы мен апасы қайтып кеткен. И ол бала жалғызсырап қалған. Сонда енді қайтарын келеді ғой неге. Ата-анасына. Я сугазе уже как чужой он у них. И он, чтобы всем ему угодить, все время старается им солара этот, ну как айткан сөзін бәрін жасап, соларға өз семьясына балак бөлмейді да, в основном өз туыстарына. Солар лишь бы они хорошего мнения были деп солармен в основном ну как больше времени уделял им родственникам, айтқандарын. Жақсы, сіз қай жақтан хабарласып отырсыз, сіздің жасыңыз нешеде көрермен? Мен қазір 46-тамын, екі баламды өзім жалғыз өсіріп отырмын, в итоге мы развелись, потому что ол уже екі рет үйленді, қазір үшінші рет үйленді, өз-өзін таба алмай жүр бала, екі ортада жалғыз қалады. Берген. Қазір ол кішкентай кезінде білінбейді, 16-10 жас, енді переходный возраст дегенде, енді ата-апасы не вечные же, олар қайтады. Осы именно сол переходный возрастқа келгенде қайтады. Рахмет, көрермен хабарласқаныңызға. Қымбатты көрермен, біз бүгін тұңғыш бала деген тақырыпты әңгіме өрбітіп отырмыз. Хабарласыңыздар, ой-пікірлеріңізді білдіріңіздер. Амангелді мырза, жалпы көрерменмен келісесіз бе хабарласқан? Жоқ, мен басынан бастап ол позицияда емеспін ғой. Ол кісіні айтқаннан кейін де мен қазір енді өзіңіз тыңдап отырсыз, мен ол кісіге туралы ол кісіні танымаймын ешқандай, мен ол кісіні жағдайын білмейміз, қандай жағдайда ажырасты. Мысалы жалпы жаңа айтып жатыр, иә, мысалы ата жесінің қолында өскеннен кейін енді ата жесі өмірден өтті дейді, иә, мысалы ол бір ғана отбасында емес, жаңағы мыңдаған отбасында бұл бар дүние, содан кейін жаңағы басқа жаңағы ата-анасын жатсынып қалады деп жатыр. Бұл жөнінде не істейсіз? Мен бағана басында айттым ғой, ол яғни әже мен атаның тәрбиесінде бергенде жаңағы қателік, мүмкін ол кісілер жақсы тәрбие берген, мүмкін өзінің ата-анасы бармай қалды, арасында тығыз байланыс болған жоқ. Бұл үлкен кісілерге баланы бердік деп баладан алшақтап болып жоламай кетуге болмайды. Жолын тауып ата-ана болғаннан кейін балаң, өзіңнің ішінен шыққан балаң ба, жаның ашиды ма, ата-анаңа күнде бар, жанында бол, бірге бол, сен бөтен емес екенін білдір. Ол білмеймін енді қазір ол бала, ол жігіттің енді тәрбиесінде мен бір кемшілік болды деп те айта алмаймын, ол кісілерді танымаймын. Не себепті ажырасқандар, не себепті екінші үшінші әйел алғанын ол кісі мінезінде білмеймін. Мен сондықтан сыртынан тон піше алмаймын, ол кісінің жаңағы ар намысына да тигім келмейді. Сондықтан
бірақ айттым ғой бағана, көптің ішіндегі 100 жағдайдың ішінде мүмкін 5 жағдай осы кісінің жағдайындай болатын шығар, бірақ сол 5 адамдікі сондай болды деп 95 адамдікі дұрыс емес деп айтуға болмайды ғой. Дұрыс қой енді. Жалпы енді мынандай ата жерлерімізде бар, я бұл көптің пікірі, жалпы балаларыңды өздерің қараңдар, менің уақытым жоқ деген сияқты, я? Бұл жөнде не айтасыздар? Енді ол кезде айту керек, егер сіздердің уақыттарыңыз болмаса, одан кейін де мысалы бермейді деген сөздер шығады ғой, былай бетпе айта алмағаннан кейін туыстарын айтуы мүмкін, біз алайық деп едік, бір лет айтып едік, жағдайымыз келмейді, уақытымыз жоқ деп, осылай болды деген сияқты айтуы мүмкін. Және көрерменге де сұрақ қойып жатыр ғой, 16 жасқа толған кезде ата-апасы қайтыс болып кеткеннен кейін оған қиын жағдай болды деп. Қазір де мысалы балалардың ата-апасының қолында өскеннен кейін әке шешесін атымен айтуы да мүмкін, е? Мысалы, содан кейін ол кісілерде кейін мама, папа деп айтпай кеткеннен кейін, кейін ол кісілерде дүниеден өткеннен кейін бала қиналуы мүмкін. Иә, мен мына кісілерді не деп айтып жылаймын деп, енді атымен айтып жылап тұрам ба деген сияқты балада психологиялық жағдай туындайды. Не деп айтсам болады деген сияқты. Рахмет. Қазір осыған ораламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен айтар пікірім, мен Амангелді мырзамен келісемін. Ата мен атаның қолында берген дұрыс емес деп жатырмын отырған кісі. Негізі ата жаман тәрбиелемейді ғой, мен өз немерем, например, бір жасынан бастап мен өзімді оқыды. Әке шешесі Астанада тұрады, мен өзім Семейде тұрамын. 4-5 класс оқиды қазір балам. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты, ойын аяқтай алмай қалған сияқты. Сізбен келісіп отыр. Жалпы баланың психологиясына әсер етеді деп жатырмыз, иә? Жаңағы хабарласқан көрерменіміз айтып жатыр, әке шешесі Астанада, өзіміз Семейдеміз деп жатыр, иә? Бала мысалы әке шешесін сағынады ғой. Жоқ, енді қалай, егер кішкентай кезінен берсе, ол ата апасы мен әжесінің бауыр басып қалады ғой. Ешқандай өкпеленші болмай ма ата-анаға деген? Жоқ, бұл мен сіз бір мынау жалпы жаңағы атын атай алмай, ой жаңағы 16 жаста қайтыс, жаңағы соған байланысты айтып кетейінші, 16 жаста қайтыс болды, одан кейін әкесі мен шешесінің атын атап қалай, бұл білмеймін не әңгіме екенінші. Жалпы қазақта жақсы сөз бар да, жалпы халық айтса қалып айтпайды дейді. Баланың негізі халықтың, қазақтың мақалымен, ислам хадисімен, содан кейін ұят болады, обал болады, жаман болады. Осы бағытта тәрбиеленсеңіз балаңыз жаман болмайды да. Және де Алладан дұға ету керек. Я Алла, бала бер дейді, қазақ айтады. Бала берсең сана бер дейді, сана бермесең ала бер дейді. Яғни кейбір сана, егер шынымен де Алла кейбір балаларға сана бермесе, оны апасы мен әжесі тәрбиелесе, үстіне қосылып әкеші мен шешесі тәрбиелесе де, мықты мектепке берсеңіз де, Гарвардты бітірсе де, нені бітірсе де, санасы жоқ бала, санасыз болып кетеді. Сондықтан бұл жерде кейбір сондай бір кейде болатын жағдайларды нетуге болмайды. Ал енді жаңағы баланың атын атай алмай, қандай бала ол, атын атамаса да аға, тәте деп айта берсе де. Ешқашан көрмеген үйге жаңадан келін түскен келінде сол жолдасының әкешесін мама, папа деп айтып кетеді ғой мысалы. Айтып кете алатын келіндер бар ғой. Оларға ештеңе, яғни ода сана бар, ол дұрыс қабылдады. Жолдасымның әкешесі мен әкесі. Енді ол келіннің міндеті. Жоқ, мысалы, міндет емес ол. Ол міндет емес ешқандай. Ешқандай міндет ол қойылған жоқ, сен міндет түрде мама, папа деп айтып. Мен айтайын деген, бұл жерде бөтен сырттан көрген, ешқашан көрмеген адамды да кеп, жаңағы сыйлағандықтан, менің Құдай қосқан жан жары, сүйікті жарымның ата-анасын маған да ата-ана деп қабылдай алады. Ал енді апасы мен әкесінің тәрбиесін көріп, 16 жасында апасы мен атасы қайтыс болғаннан кейін біліп отыр, анау өзінің туған әкесі, туған шешесі, сонда не өзі санасы жетпейді мама, папа деп айтуға. Бірақ қоғамымызда сондай адамдар бар. Қазір жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Жадырап отам, қонақтар сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз ба? Мынау қай халықта да жұбайлар отбасын құрған соң,
олар баласы болуын арман етеді. Себебі бала өмірдің жалғасы, отбасының жеміс берер көлі, ерлі-зайыптылардың тіреудіндегі боп келеді. Сондықтан да қазақ халқы мынау бір мақал бар. Бесіксіз үйде береке жоқ деп топшылаған екен. Менен студияға келіп отырған Амангелді Төлемісбекен фамилиясы, папасының аты Секен Төлемісіп емес пе, мен оққан ағартудың баласысың ба, соны жобалап отырмын да мен. А, дұрыс екен онда. Жерлесін екен. Жақсы, пікіріңізді білдірсеңіз, Раушан апа. Ау, аха. Сол енді мен енді мына Амангелді баламның несіне қосыламын. Өйткені мына ата мен әженің тәрбиесінде болған балалар өте мейірімді, өте кішіпейілді, өте қайырымды, иман жүзді, иманды балалар болады. Ал енді мына жастар үйленгеннен кейін жаңағы қолдар жұмыстан не алмайды ғой, қолдар тимейді. Үйде тәрбиенің тәрбиесі басқа, балабақшада басқа, ол ата-ананың ата-әжесінің тәрбиесін бере алмайды. Сондықтан да мен осы Амангелдің сөзін мен жаңа құптаймын. Рахмет. Тұңғыш баланы үлкен адамға берсе, өздері қайтып келеді ғой, ешқайда қашпайды ол балалардың бәрі. Бәрі түбін табады. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апа, хабарласқаныңызға. Қымбатты көрермен, бірер минуттан кейін біз хабарымызды жалғастыратын боламыз. Ал дәл қазір жарнама. Көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз бүгін тұңғыш бала деген тақырыпта әңгімелесіп отырмыз. Айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Амангелді мырза, енді айтыңызшы, жалпы Раушан апамызды айтып жатыр. Иә, бала жаңағы ата-әжесінің қолында өссе мейірімді болады, иә, жаңағы жақсы болады деп жатыр. Ал жалпы қазір бала тәрбиесінен шаршаған әжелеріміз де бар ғой. Жаңа бір сөзінде айтып кеттім ғой, мен бала қарамаймын, мен өзім жұмысым бар деген сияқты, иә. Енді бұрынғы ата-әжелеріміз сияқты емес, қазіргілер енді қазіргі тілмен айтқанда заманауи дейміз ғой. Білмеймін енді осы заманауи деген сөзді мен үшін. Заманауи ол бір технологияға байланысты айтуға болады. Ғылымның дамуын заманауи деп айтуға болады. Жалпы мынау басқалардың бәрін, бірақ енді қазақылықты, салт дәстүр, адам, қазақ ол әрқашан қазақ болып қалады. Қазақтың бойында ол біздің анау атам заманынан қалыптасқан, Алла бізді жаратқан кезде осы нақ, осы Қазақстан территориясында түркі халқы, түрк тілдес халықтар, солардың ішінен шыққан қазақты бекер бұл жерде біздің сонау кезден жүргізіп келген көшпенді шаруашылығымыз, біздің жалпы салт дәстүріміз бәрі қалыптасып қалған, біз өзімізді өзгертпеуіміз керек ешқашан. Біз айттық қой, жаңағы рухани жаңғырудағы елбасымыз жариялаған мақалада ұлттық код деген бар, біз ұлттық кодты сақтауымыз керек. Біз қазақ дегеннен кейін біз өзіміз қазақылығымызды жоғалтпауымыз керек. Ол сақ, бізді басқа ұлттан өзгертіп тұратын біздің тіліміз, біздің салт-дәстүріміз, біздің діліміз. Яғни сондықтан бұл нәрседен айырылып қалмау керек. Заманауи апа мен ата емес олар. Бірақ өздері солай қазір айтып жүр ғой. Қазір айтқанда ол кісілердің кейбіреуі жұмыс істейтіндер бар шынымен де. Шыны керек, әлі күнге шейін бизнесте жүрген үлкен апаларымыз бар. 60-дан, 65-тен асса да әлі күнге шейін өздерінің жұмыстары бар, қалыптасқан алып жүр. Енді шынымен де уақыты тимейтін шығар. Бірақ енді кейін үйде отырған кезде төрт қабырғаға қарап отырса, егер қол тисе, ол немересіне кез келген үлкен кісі қарайды деп ойлаймын. Енді бар шығар, жаңағы айттым ғой, енді шынымен де ол бес саусақ бірдей емес. Бес саусақ бірдей болмағаннан кейін ол апа мен атаның ішінде де болады. Негізі Алладан басқаның бәрі жұп қой. Аллаға ғана жаңғыздық, жалғыздық Аллаға ғана тән жарасады. Ал қалған апаның ішінде жақсы мен жаман болады, атаның ішінде жақсы мен, өмірде бәрі екеуі қатар жүр. Сондықтан, бірақ негізінен қоғамда қазір жақсы көп.
Егер біз жақсы көптеп көрсек, осы жақсы бізде көбейі береді. Рахмет аман келдіңізге. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен Солтүстік Қазақстаннан зонда отырым. Міне мына Амангелді ағамыз айтып отыр. Шын айтса, тек қана жартылай ғана келісемін. Өйткені ол кісі айтпақшы, ата-анамменен, әжемменен атаға байланысты еді тоже. Кейбіреулер болады, мен қазір совет уақытында өскен аталар, ол кезде анандай ащы суға көп нетілгендер де бар. Енді оларға былай ойласа, қалай тапсыруға болады? Олар не дәстүр, вот сіз айтасыз дәстүр, ол бұрынғы, может быть, шалдар, может быть, оларға әжелерге беруге болар. А қазіргі вот мінекей совет уақытында өскен шалдар, которые все время поледа, неде жүрген, олар қандай воспитание берелі? Мен ана тәтеммен келісем, что да, енді действительно қашаннан бері перзент төсіп отырып, оны алып как мысықты сияқты біреуге бере салуға тоже дұрыс емес қой. Біреу емес, енді өзің әке шешең болса да. Міне бізде тоже солай болып отыр. Міне мысал болғанда анау атасы мен әжесінде өскен балалар өздерін үстем есептейді. Түсініп отырсыздар ма? Вот потом уже олар ойлайды, что вот түгілі атасы мен әжесі алып береді бір киімді, әкесі мен шешесі алып береді, и олар қалған балалардан өзін өздік үстем есептейді сонда. Рахмет. Ол дұрыс емес қой. Қазіргі уақытта мінекей көбі, мінекей қазір шалдар жартылай ана 90 жылдан бері қарай, енді шындар айтқанда олар 90 жылдан немене көрді? Түктен бе көрген жоқ? Көрермен, хабарласып, ой пікір білдіріп жатқаныңызға көп рахмет, біз сізді түсіндік. Рахмет хабарласқаныңызға. Бізде дәл қазір редакторларымыз тағы бір сюжет дайындаған екен, осы тұңғыш балаға байланысты көріп алайық. Экранға назар аударыңыздар. Қазақтарда жас отбасы тұңғыш баласын атасы мен әжесінің тәрбиесіне беретіні бұрыннан бар. Ол уақытта бұл әлеуметтік қажеттіліктен туған. Ал қазіргі кезде ата-ана баланың көз алдында өскенін қалайды. Жалпы бала кімнің қолында тәрбиеленсе де, көріп, естігенін жиіп өсері анық. Десек те, баланы ата мен әженің қолына бергеннің кері тұстары бар. Олай дейтініміз, біріншіден бала еріксіз ата-анасынан ажырайды. Бұл деген психологиялық тұрғыда үлкен күйзеліс. Әлі есі кірмеген бала өсе келе әке-шеше мейірімін көрмегендігін байқайды. Сонымен қатар, бір ата-анадан туса да ізінен ерген іні қарындастары бөтен екен сезінеді. Туған бауырларын дұрыс қабылдай алмай, бойын реніш кернеп, өз сезімін ашық білдіре алмауы мүмкін. Әр бала, мейлі ол тұңғыш болсын, ол ортаңғы бала болсын, кенже бала болсын, жаңағы баланың өсуіне, дамуына, психологиялық эмоциясының дұрыс қалыптасуына толық отбасының болған қажет. Өйткені жаңағы мен айта кететін болсам, бұл жерде ата апаларды біз шектеп тұрған жоқпыз. Біздің ойымызша жаңағы әр ер адам өзінің ата-анасымен бірге тұрса, жаңа семьяда, жаңа толыққанды семья дегеніміз ата-әже, ана, әке және бала-шаға болу керек деп ойлаймыз. Өйткені егер бөлек тұрған жағдай болса, әрине ол кезде уже ата-ананың рөлі ерекше бұл жерде. Өйткені кез келген бала іні қарындастарының мінез құлқына үйрену керек бұлар бір-біріне. Тығыз байланыста болғандықтан бұлар өздерінің іс әрекеттерін, қимылдарын жест арқылы, мимика арқылы және өздерінің не айтайын деп тұрғандарын тез танып білу үшін бұл отбасылық мәселе осының көлемінде ғой бұл қозғалып отырғаны. Сондықтан өте қажет, бала ата-анасынан алшақ кетпеуі керек. Тағы бір тоқтала кететін мәселе, бала түрлі себептермен өз ата-анасына қайта оралады. Бірақ есейген бала бұл жолы ата-әжесін қимай, туған әке-шешесіне үйрене алмай жатады. Осындай психологиялық сынақ баланың өміріне кері әсер етуі мүмкін. Қайтып келеді ғой жаңағы атасы мен апасының қолында өскен бала, қайтып келіп өзінің жаңағы жанұясындағы өзінен кейінгі іні бауырлары болсын, өзінен үлкен ағалары болсын, солардың жаңағындай ситуациясына кірер кезде бала кішкене қиналыңқырайды. Әр бала әртүрлі дамиды. Біз балалардың барлығы бірдей деп айта алмаймыз. Адамның өзі әртүрлі болады. Әр адам әртүрлі болады. Кейбір балалар оңай қабылдап кіріп кетеді. Оңай қабылдайды. Прям ата-ана әжесінің қолындағы екі жағдайды бірдей қабылдайды да, прям оңай кіріп кете алады кейбір балалар. Ал ата-ананың жаңағы ең маңыздырағы
кейбір көбірегі балалар кішкене қысылыңқырап, өзінің әкесіне айтайын деп тұрған сөзін айта алмай, анасына айтайын деп тұрған сөзін айта алмай, өйткені ол кезінде атасы мен әжесін айтқан ғой оны. Ол кісілер кішкене сондай жағынан қиналып қалады бала. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Да, қалдарыңыз қалай? Саламатсыз ба? Тамаша тақырып жүріп атыр. Кешеде айтып едім. Сұралығы өте тамаша. Күнделікті өмірді болып атқан нәрсет баяндап жатсыздар. Рахмет. Екі жағында қолдауға болады. Бірақ аман кеткенінікі дұрыс қой. Жаңағы солтүстік Қазақстаннан айтқан жігіт Айдастаннан бірақ шығарды ғой. Бұл дұрыс емес. Қазіргі кезде көріп отырсыздар, мына отырған Талдықорған қаласының төңірегі түгел жер үй. Бұрындары болған этажды үйге жете алмай. Сол кезде ауылда атасы мен әжесі тұрды да, мысалы 4 баласы барлар үлкен баласын атасы мен әжесінің қолына ауылға жіберді. Бірақ қазіргі кезде байқасаңыздар, біздің тұрған территориямызда жер үй көп. Сондықтан көпшілігінде атасы мен әжесімен бірге тұрады. Мысалы, менің өзім тұрған мына жерде, мысалы, менің қасымдағы үйлердің бәрінде ата мен әже бар деуге болады. Ал сосын кейін келін мен ене де бірге тұрып жатыр, бір жарасымды нәрсе. Мен өзім кейде бір жадағай тұрған адамдарға қарап, бір түрлі көзқараспен қараймын. Мынау атасы мен енесімен бірге тұрмайды деп. Келін деген біздің арғай жалғастырушымыз, ертең біз де кетеміз бұл өмірден. Барлық шаруамызды әлгі түйіндеп жинаған нәрсемізді шелектей шашпайтындай аманаттап тапсырамыз. Балаларымыз тапсырамыз. Көбінесе қазір мен бөлік атасының әжесіне беріп қойған деп айта алмаймын. Бәрі бірге тұрады. Атасы да сол үйде, әжесі де сол үйде, өзіміз де. Кеше мен кішкене құлап қалып едім. Бүкіл немерем шулап кеп, біреуі мұны аяғымнан әже, біреуі мұны аяғымнан әже жүрген ауырып қалдым ана жерге. Не деген бақыт? Бұл деген бақыт қой. Одан келін балам келді. Мама қай жерің етіп қалды, қай жерің сөйтіп қалды. Өзім жүрмесеші деп. Міне көрдіңіздер ме қандай жарасымды. Мен өзім осы тұрған ортама қуанам. Мен жүрген, өзім жүрген жолдастарым бәрі қол атасы мен әжесі бірге тұрады. Немерелерім бірге. Мен мектепке ертеңгісін алып барамын. Бақыт. Немерені сабақтан алып қайтамын мына бірінші класта. Бұл деген бақыт қой. Рахмет көрермен. Сондықтан жақсы болғандарыңыз дұрыс айналайындар. Дұрыс мағлұмат беріңіздер. Рахмет. Хабарласқаныңызға көптен көп рахмет айтамыз. Біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалыпты. Амангелді мырза, бір екі ауыз сөзбен қорытындыласаңыз. Енді тарихтан білеміз, баланы кезінде ел мен елді татуластыру үшін де Абай жолы романынан да білесіздер, жалпы тарихта да ел мен елді татуластыру үшін де екі руды бір-бірімен татуластыру үшін мына жақтағы баланы екінші руға қойған. Сонда бұл ру екінші руға жаңағы соғыс ашпайды деп. Өйткені баласы өсіп отыр ғой. Немесе жаңағындай жағдайлар болады, туған інісінің жұбайы бала көтере алмай баласыз болады да, ағасы өзінің бір баласын баласыз бауырына береді. Қалған інісі мен келін бауырына береді. Ода 5 бала бар, ода бір бала жоқ, береді. Енді сондай жағдайда беріп тұрған кезде жаңа апамыз қалай керемет айтты. Анаң мен әкең немересіне бүйтіп қарап отырған кезде 9 ай 10 күн көтеріп Меккеге қанша рет апарып берсең де қарызынан құтыла алмайтын анаңа балаңды беріп, соған тәрбиелетіп, өзің жанында бір жағында жүріп, қарап жүріп, бірге ауыз біршілікте өскенге не жетсін қазағым. Сондықтан ата-анасын тастамай, қазір тастанды ата-аналар көп, мысалы, ондайларда жағдайлар бар. Мысалы, кейбір үлкен кедеме көбінесе көрем, бұрын жаңағы көлікте жүресіз ғой, жаңағы автобустарда, мысалы, үлкен орыстың апалары базарға бара жатады. Қазақ апаларын көп көрмейсіз. Неге? Өйткені бала-шағасымен тұрады. Қандай керемет. Атасы мен апасы бала-шағасын бәрін өсіріп, немере сүйіп отырған кезде жаңғыз өстіріп, не немере жоқ, не бала жоқ, базары аралап, азық түлігін тасып, шалы екеуі төрт қабырғада көз бақырайып отырған не сұмдық ол мына заманда. Мен ойлаймын, сондықтан бала да, немере де ата-ананың қолында болса, одан ешкім жаман болмайды. Ең бастысы дұрыс бағыт бағдар беріп, сіз өскеннен кейін ата-ана да өскеннен кейін бір бала болып қалады. Мысалы, біздің саясатым, мен ата-анама толық жаңағы немерелер бауырында, бірақ кейде бағыт бағдар беріп отырамын. Атам, анам, былай жасайық, былай жасайық, мына жерлерде бүйтіп жүрейік деп. Онда тұрған шек жоқ. Сондықтан дұрыс деп ойлаймын. Меруерт ханым, өзіңіз. Енді жаңа психологта айтып жатыр ғой, балаға тікелей мысалы тұңғыш баланы берсе, одан кейінгі ерген інілері бауырларына жат болып тәрбиеленіп жатыстанады деп. Ол ортаға сіңісе алмайды, не айтуын екенін білмейді.
мысалы ол бауырлар сіңілдері де оған сен атаңның қолында өскесің деген сияқты айтуы мүмкін. Бала өзін басқандай ойлауы мүмкін. Мен сонда бірге тусам да мені бөліп тұр деген сияқты балада психологиялық ой қалыптасады деп өзім. Ойынсыз ата-ананың тәрбиесінде қолында толық қалыптасу керек. Студиямызға келіп осындай мазмұнды әңгіме құрғандарыңызға көптен көп алғыс айтамыз. Қымбатты көрермен, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Біз өздеріңізбен келер аптаға дейін қоштасамыз. Сау болыңыздар.